1992 жылдың 5-ші жылдың қарашасында қазақстан қарулы күштері бас штабының барлау бөлімі құрылды сондықтан әскери мерекелер 5-ші қараша әскери барлаушылар күні болып белгіленген сол уақыттан бері бұл кәсіби мерекені қазақстан армиясының барлау бөлімшелері атап өтуде оңтүстік өңірлік қолбасшылығы әскерлерінде барлау бөлімшелері ірі құрамалардың құрамдас бөлігі ретінде де жеке әскери бөлімдер ретінде де әрекет етеді бірақ әскерилердің әртүрлі қызметтік санатына қарамастан барлаушылардың алдында тұрған міндеттер бірдей яғни жау туралы ақпарат алу басқа бөлімдерден айырмашылығы барлау бөлімшелері құрамы жағынан шағын олар жылдам әрі жасырын әрекет етеді бұл сарбаздарды бет әлпетін көру қиын сондықтан оларды кейде көрінбейтін сарбаздар деп те атайды барлау бөліміне әскери қызметке алынатын азаматтарға қойылатын талаптар өте қатаң үміткерлер физикалық жағынан мықты әрі ақыл ой өрісі жоғары болуы шарт әскери барлау бұл төзімділікті шыдамдылықты қажет ететін әскери қызметтің ерекше түрі біздің жеке құрамымыз өткен оқу жаттығуларда күннің суықтығына алған жарақатына қарамастан жолдастарын қиын жағдайда қалдырмай соңына дейін жүріп өткен осы сәтте менің әскери барлаудың ең ерекше және шыдамдылықты төзімділікті қажет ететін әскери қызмет екеніне көзім жетті оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарасты барлау бөлімшелерінің жауынгерлері қызметте кездесетін көптеген қиындықтарға қарамастан өз міндеттерін абыроймен орындауда бір барлаушы бірден бірнеше функцияларды орындайды мәселен олар өмірге қауіп төндіретін аса күрделі тапсырмаларды орындай отырып ерекше төзімділік батылдық және кәсіби шеберлік көрсетеді Сонысмен олар әмбебап жауынгерлер отанға деген жанқиярлық биік борышты сезіну әскери барлаушылардың басты қасиеттері гүлзат сейдуллақызы арнайы айқын ақпарат үшін